Өмірдің өзі сынақ, ал біздің сынақтан тек өзіне сенімді батыл балалар ғана сүрінбейді. Махметова Айша 10 жаста әжесінің ертегілерін сүйіп тыңдайды. Тіпті ертегідегі ұшатын кілем менде болса деп армандайды. Айша, болашақта кім болғың келеді? Мен ұлы композитор болғым келеді. Ол үшін қай пәнді жақсы оқу керек? Әрине, музыка пәнін жақсы оқу керек. Жарайсың. Ал Айша, сен ауылға барғанда бұзау қайырасың ба? Жоқ. Ендеше алғашқы сынақ оңай болмайтын сияқты. Сынақтан өту үшін 40 секунд ішінде өгіздің мүйізіне 5 рет шеңбер салуың керек. Қалай, қолыңнан келе ме? Әрине, мен барлық сынақты жеңіп өтемін. Айша, тапсырма түсінікті болса, уақыт кетті. Аяқталды. Өкінішті, бұл сынақтан өте алмадың. Келесі сынақ батылдықты талап етеді. Алдыңдағы шыны ыдысқа бірнеше жәндік салынған. Сол шыны ыдысқа қолыңды салып, ішінде қандай жәндік екенін анықтай аласың ба? Әрине, анықтай аламын. Ендеше, бастаймыз. Уақыт кетті. Аяқталды. Өкінішті, батылдығыңнан қорқынышың басым болды. Тышқаннан қорқасың ба? Әрине, қорқамын. Ұстап көруге батылың жетпей ме? Жоқ деп ойлаймын. Айша, шар легенді жақсы көресің бе? Я жақсы көремін. Ал шарды жарылғанша үрлеп көрдің бе? Я үрлеп көрдім. Ендеше бұл сынақ саған қиын бола қоймас. Тек тапсырмадан өту үшін 40 секундтың ішінде 3 шарды жарылғанша үрлеуің керек. Қалай, қиын емес пе? Жоқ, қиын емес. Ендеше уақыт кетті. Аяқталды. Жарайсың, епті қыз екеніңді дәлелдедің. Алақай! Айша, үздік нәтиже көрсеткенің үшін
Tatlı tartuğumuzda kabul al. Rahmet. Sağ bol. Sağ bolunuz. Kadırbek Alina, 10 жаста. Ән айтқанды жақсы көреді. Болашақта ешкімге ұқсамайтын ерекше әнші болғысы келеді. Алина алғашқы тапсырмада нағыз мықтылар ғана жеңіске жетеді. Ойын шарты бойынша өгізді бұғаулауым керек. Қалай, қорықпайсың ба? Қорықпаймын. Қорқынышың басым болса, келесі сынаққа көшуге болады. Таңдау өзімде. Жоқ. Мен сынақтан өту үшін келдім. Сондықтан барымды саламын. Сынақтан өту үшін 40 секунд ішінде өгіздің мүйізіне 5 рет шеңбер лақтырып үлгеруің керек. Бастап ойыңнан айныған жоқсың ба? Жоқ. Өзіңе сенімді болсаң, бастаймыз. Алина, тапсырма түсінікті болса, уақыт кетті. Аяқталды. Өкінішті. Тапсырма толық орындалмады. Алина, келесі тапсырмадан өту үшін 4 дөңгелекті ұяшыққа қатар тізіп шығуың керек. Тапсырманы орындауға 40 секунд уақыт беріледі. Үлгересің бе? Үлгеремін. Сөзіңе сенейік. Уақыт кетті. Аяқталды. Өкінішті. Бұл жолы қарсыласың жеңіске жетті. Алина, бұл тапсырмада мойныңдағы қоңырауды сылдырлатпай, алаңды екі рет айналып шығуың керек. Бұл сынақ алаңы болғандықтан түрлі кедергілерге дайын бол. Тапсырманы орындауға 40 секунд уақыт беріледі. Қалай, қолыңнан келе ме? Я, қолымнан келеді. Олай болса, уақыт кетті. Уақыт аяқталды. Өкінішті. Бұл сынақтан өте алмадың. Жарайсың, Алина. Бүгін сынақ алаңында үздік ойын көрсеттің. Сондықтан тәтті тартуымызды қабыл ал. Рахмет. Сау бол. Сау болыңыз. Thank you.